Ат көрдік, ешкілерді көрдік. Иә, және көп машалар. Масалар көп, иә. Иә, және ажал. Достар, біз дәл қазір балық аулайтын жерге келдік. Қазір бізде балық аулайтын заттарды қалай дайындап жатыр. Кеттік. Мынандай әдемі өзен ғой, ә? Или не бұл? Көл ғой, ә? Көл. Мінекей, осындай заттар. Бірінші алып тастау керек. Әлі түсінбей жатырмын. Қалай аламыз? Деп істелінбей үйге қайтып кететін сияқтымыз. Жаңбыр жауып кетпесе. Жаңбыр жауса да, бір кішкентай шыбық алмасақ, кетпейміз десе, Ақат. У деп жүгіріңдер. Достар, қандай керемет, қараңыздаршы. Мына кішкентай мусор болмаса, так нормально бәрі. Мынау бізде қамыс деп аталады. Мен оны жақсы білемін. Қамыс. Тиіспе қолмен еш нәрсе, Ақан. Ракушка бар? Қойшы, кәне. Кәнекей. Достар!